Зейнетақы қорындағы қаражатты алудың тәртібі қандай? Оны кімдер алады? Ол үшін қандай шарттар қойылады? Көпті мазалаған сұрақтарға жауапты Отбасы банк акционерлік қоғамының өкілі айтып берді. 2021 жылы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының бір бөлігін пайдалануға өтініш жасай алады. Салымшының қордағы есеп шотында қалуы тиіс жинақ ақшасының ең төменгі мөлшері жас шамасына қарай өлшенеді. Аталған қаржыны қолма-қол алуға мүмкіндік жоқ. Тек жер алу мақсатында ережелерге сәйкес өз өтінішіңізді бере аласыз. Зейнетақы қорын қолданудың 5 түрлі мақсаты бар. Жалпы бұл зейнетақы қорын өзі 5 түрлі бақсатта қолдану олады. Ол біріншісінде өзің осы ипотекалық несиелер болатын болса, отбасы банкте немесе басқа екінші деңгейлі банктарда сіздерде негізгі ипотека алынған үйлер болатын болса, соны жаңағыдай досрочный погашение дейді бірденін жауып тастауға, жартылай жауға мүмкіндігі бар. Екінші, үй алуға мүмкіндік. Үй алған кезде тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылы, немесе де басқа банк, екінші деңгейлі банк арқылы осы жаңағы зейнетақы қорын алғашқы жарна ретінде қолданса болады. Және де егер де зейнетақы қоры шамадан жоғары сомаларда болса, және де сол сумманы зейнетақы қорын үй алуға бірденнен жаңында вукуп дейміз ғой, бірденнен сатып алуға үйдің сомасын аударуға болады. Одан бөлек мынау зейнетақы қорын өзінің туған туыстарына аударуға болады. Мысалға туған туыстары ол жаңағыдай отбасы құрған болса өзінің жолдасына немесе әкесіне, шешесіне, болмаса туған бауырларына, ол ағасы, інісі, сонда немерелеріне, туған жақын туысқандарға беруге болады. Айта кетсек, тұрғын үй мәселесінде шектеу де бар екен. Бұл қаржыға сатып алынған жылжымайтын мүлікті 5 жыл ішінде қайта сатуға болмайды. Негізгі ескеретін нәрсе, мысалға үйді алғашқы жарна, жаңа зейнетақы қорындағы ақшаны сіздер алғашқы жарна ретінде қолданатын болсаңыздар, мемлекет бағдарламаға қатысып 10% немесе 20% құятын болсаңыздар, ол үйді 5 жыл көлемінде сатуға болмайды. Бірақ егер де сіз жаңағыдай вукуп жасаймыз ғой, вукуп дейміз ғой, енді бірденнен бәрін құйып алсаңыз, немесе өзіңіздің бар несеңіз қазіргі действующий займ болатын болса, сол займға сіз бірденнен құйып ақшаны жартылай немесе толық құяған жағдайда ол жерде 5 жыл көлемінде жаңағыдай сатуға, бірденнен жаңағыдай құйып алуға болады. Енді осы мәселеге байланысты бізде қазіргі таңда отбасы НПФ отбасы деген сайт ашылды. Сол сайтқа кіріп кез келген адам өзінің жаңағыдай өтінішін бере алады. Бізде қазір жалпы Қазақстан бойынша 780 мың адам ғой жаңағыдай мүмкіндігі жаңағыдай шектеулі сомадан жоғары ала алатын адамдарды. Сол себептен осындай банкке үлкен талпа жаңағыдай адам көбек болмау үшін, және де жалпы адамдарға ыңғайлы болу үшін үйден шықпай отырып немесе жұмыста отырып порталы арқылы жаңағыдай өтінішін бере алады. Өтініш, негізгі өтініш 5 күн күнде, 5 жұмыс күнінде қаралады. Және егер де сіз ақшаны толық пайдаланбасаңыз 45 күн уақыт беріледі. Қазіргі таңда зейнетақы төлемдерін тұрғын үй жағдайын жақсарту мақсатында қаңтардың 23-нен бастап онлайн режимде шот ашылуда. Бүгінгі күннің өзінде сайт арқылы 63 мың адам арнайы шот ашып үлгерген. Арнайы шотты ашуда еш қиындық туғызбайды, небәрі бірер минутыңызды алады. Зарина Қалиева, Ахнұр Ниязбек, Ғалымжан Мамытов, Айға қоғамдық телеарнасы.